Наурыз айының бірінен бастап, қарағандылық студенттер қоғамдық көлікте 50 теңгемен жүретін болады. Жастарға жасалатын тарифтік жеңілдік туралы облыс әкімі Бауыржан Әбдішев жергілікті телеарнада тікелей эфир арқылы берген сұхбатында айтты. Естеріңізге сала кетейік, ағымдағы жылдың 4-ші қаңтарынан бастап, Қарағандыда қоғамдық көлікпен жүру ақысы 80 теңге деп бекітілген еді. Бұл әсіресе студенттердің қалтасын қақты. Жоғары оқу орындары және колледж тәлімгерлері жергілікті биліктен бұрынғы тарифті қайтарып беруін сұраған еді. Жастардың өтініші ескеріліп, енді наурыз айынан бастап, бұрынғысынша 50 теңгемен қатынайтын болады. Принято решение, что с марта месяца все... Алдағы наурыз айынан бастап, аймағымыздағы барлық 35 мыңнан астам студенттер қоғамдық көлікте 50 теңгемен жүретін болады. Насчет проезда, то, что стало 50 тенге, а не 80, это гораздо выгоднее в плане того, что... Жол ақысы бұрынғысынша 50 тенге болатын естіп, қуанып жатырмыз. Ақшамыз үнемделеді. Оған оқуға қажетті керек жарағымызды аламыз.